индонезияда күзде құлаған жолаушылар ұшағының қара жәшігі табылды оның көмегімен ала апат алдында әуе машинасында қандай жағдай болғанын анықтауға үміт бар дегенмен жергілікті үкіметтің ескертуінше жәшіктегі жазбаларды көшіріп оларды сараптап қорытынды шығаруға үш айдай уақыт кетуі мүмкін ұшақ Lion эйр компаниясына тиесілі ол бұлтыр қазаның 29-ында ел астанасы джакартаның маңында теңізге құлап 189 адам жан тәсілім бұл 2018 мың болған ең үлкен авиациялық апат боингтің бірінші қаражашығы қарашаның бірінде табылды